Жылқыда есті жануар көрмедім. Әкемнің бір жүйрік ақ бозы бар еді. Бірде жиеннің көзі түсіп қоймаған соң мінгізіп жіберді. Сол кезде жастықпен әкеме ренжісем де, кейін өзім әке болғанда түсіндім. Айына жылына бір келетін қыздың көңілі бәрінен де қымбат екен ғой. Сол атты жиен 4 тау асырып алып кетті. Біразға дейін әкемнің қабағы ашылмай жүрді. Бір күні жайлауды басына көтеріп кісінеп, боз айғыр қашып келді. Жануар әкеме басын үйкелеп, оқыранып, еркелеп, қуанғаны сондай ек көзінен жас сорғалап тұрды. Жиенге басқа құлынды бие беріп, аты өмірінің соңына дейін қасында қалды. Екеуі де қартайып еді. Күнде әкем үйден шығатын уақытта келе жатсың ба дегендей оқыранып тұратын. Бір күні әкем кенеттен дүние салды. Сол күні ол оқыранбады. Жануар жүрегімен сездім екен, тек басын төмен салып тұрды да қойды. Көп ұзамай иесінің артынан кетті. Ертесі анам түсінде көріпті. Түсінде әкем ақ бозымен жүр екен. Кезінде 4 тау асып қашып келген жануар иесін сағынғаннан мына қу дүниеден құлазып, иесін бақидан да тауып алған аушамас. Не деген адалдық? Сол адалдықтың бір үзімі адамдарға бұйырса ғой шіркін. Бүгін дос, ертең қас болған, бүгін үйленіп ертең ажырасқан адамдар азайар ма еді? Бұрын жылқы қазақ сияқты текті, арамасты ішпейді, өз баласына шаппайды деуші едік. Енді тек жылқы текті жануар деп қана